Сәлеметсіңдер ма, қымбатты оқушылар. Біз бағыналы жасушалар туралы ары қарай сабағымызды жалғастырамыз. Бүгінгі сабағымыз бағыналы жасушаларды практикада қолданылудың маңыздылығы және оның этикалық аспектісі деп аталады. Сабағымызды әрине бастамастан бұрын бағыналы жасуша дегеніміз не, соған қайтадан тоқталып өтейік. Бағыналы жасуша дегеніміз ол ерекше жасушалар иерархиясында тұрады. Бұлар ерекше, себебі бұл жасушалар жіктеле алады, бұл жасушалар жаңара алады. Сондықтан бұларды ерекше жасушалар деп атаймыз. Және оның артықшылығының біреуі балар, олардың генетикалық ақпараты есептеудің нөлдік нүктесінде болады. Ол дегеніміз, ол өзгере алады деген сөз. Және кезгелген жасуша типін құралады, жасуша типіне айнала алады. Сондықтан бұларды ерекше жасушалар деп атаймыз. Ғалымдар бұл жасушалардың осындай ерекше потенциалын қолдана бастады балалар. Әсіресе, сендер білесіндер, донор деген сөзді білесіндер, сендер донор, е? Донор дегеніміз мүше беретін адам. Реципиент. Бұл мүшені қабылдайтын адам. Және бұл екеуін, осы екі донорда реципиент қай кезде жүзеге асады бұндай жұмыстар. Бұл трансплантация жағдайында жүзеге асады. Яғни, трансплантациялау дегеніміз бір мүшені алып, екінші адамға қондыру. Бұл процесті не деп атайды? Трансплантация. Енді бұл бағыналық жасушаның артықшылығы бұл жерде неде? Ғалымдар айтады, ағзада, егерде адамның ағзасында бағаналы жасушаны өсіретін болсақ, ол реципиент оны жақсы қабылдайды дейді. Білесіңдер, донордың мүшесі кейде реципиенттерге сәйкес келмей жатады. Ол кезде әрине қиыншылық болады. Статистика көрсеткенде 10-20% адамдар осы трансплантациялау кезінде жақсы ем алып, олар ауруын жеңеді. Ал 70-80% ота жасалмай-ақ күту парағын күткендіктен ұзақ мерзімде күткендіктен олар қайтыс болып кетіп жатады. Сондықтан бағаналы жасушаларда өзінің бағаналы жасушасын өсіру осы мәселені әрине шешер еді. Енді бізде эмбрионалды бағыналы жасушаларды өсіру міндетті емес. Ғалымдар ересек организмде, адамның организмінде де бағыналы жасушалардың бар екенін анықтаған. Мысал үшін, біз айтамыз, жүйке жасушалары көбеймейді дейміз, е? А бірақ жүйке жасушаларындағы ерекше бағаналы жасушалар ол жүйке және глия жасушаларын түзе алатындығын анықтаған. Сонда эмбрионалды бағыналы жасушаны алмай-ақ, ересек адамның бағыналы жасушаларын осындай өсіруге пайдалануға болады. Қазір кезде медицинада көптеген ауруларды бағыналы жасушалар арқылы емдеу арқылы сәтті жүзеге асырылып отыр. Ол қандай аурулар? Бірінші, жедел лейкоздар, созылмалы лейкоздар. Одан кейін миолитті өскінің пролиферациясы, патологиясының аурулары. Одан кейін фагоцитарлық дисфункция аурулары, зат алмасу бұзылуынан туындайтын тұқым қуалайтын аурулар, иммундық жүйенің тұқым қуалайтын ауруларында қолдану, лимфопролиферативті аурулар, одан кейін гистоцитарлық дисфункция аурулары және эритроциттердің тұқым қуалайтын аномалиялары ауруларында бұл сәтті қолданып келеді. Ал енді одан басқа
тұқым қуалайтын аурулардан басқа жүре пайда болған ауруларда да осы бағыналы жасушаларды қолданып жатыр. Ол қандай аурулар? Жүрек аурулары, эндокринді аурулар, тері аурулары, жүйке аурулары, яғни тағы басқа көптеген ауруларда осы бағыналы жасушаларды қолданып табысқа жетіп жүр. Енді біз бағыналы жасушаларды айтқан кезде оның этикалық аспектісін айтпай кетуіміз мүмкін емес. Себебі эмбрионалды бағаналы жасушасы кезінде әрине ол эмбрионның бұзылуына алып келеді. Эмбрион деген сол ұрық. Сондықтан қазір қоғам арасында бұл үлкен пікірталасты туғызып отыр. Бүкіл әлемдік медицина ассоциациясының Хельсинки декларациясында былай дейді. Жеке тұлғаның игілігі мен мүддесі ғылым мен қоғамның мүддесінен басым болуы тиіс дейді. Ал адам құқықтары және биомедицина туралы конвенцияның 18-ші бабында мынандай зерттеулер туралы айтылады. Бірінші, эмбриондарда зерттеулер жүргізуге заң түрінде рұқсат берген жағдайда олардың заңмен қорғалуы да қарастырылуы тиіс, қарастырылуы керек. Екінші, зерттеу мақсатында адам эмбрионын жасауға тыйым салынады дейді. Бұл адам құқықтары және биомедицина туралы конвенция 18-ші бап. Ал бірақ балар, Англияда парламент эмбрионалды бағыналы жасушаларды алу мақсатында адам эмбриондарын клондау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Одан басқа Канада, Австралия, одан кейін Ұлыбританияда балар зерттеу мақсатында эмбриондар жасауға тыйым салынбаған. Алайда бұл зерттеулерді реттейтін, бақылайтын заңнамалық құжаттар жүйесі жұмыс жасайды. Францияда былай дейді, ұрық пайда болғаннан бастап, оған құрметпен қарау керек дейді. Ал Америкада көп бұндай эмбрионалды бағаналы жасушаға зерттеу жұмыстар жеке фирмаларда жүргізіледі. Бұл мақсат үшін федералдық құралдарды пайдалануға тыйым салынады. Ал енді адам құқықтары қазіргі уақытта адам құқықтары жөніндегі Еуропалық сот бағаналы жасушаларды медициналық мақсатта пайдалануға жаңа шектеулерді қойды. Европалық сот адамның эмбрионалды бағаналы жасушалар линиясын мен байланысты емдеу әдістерін патенттеуге тыйым салады. Ал Европалық сот одағына 27 ел мүше. Сонда бұл 27 елдің аумағында бұл заң орындалуы тиіс деген сөз. Міне, әлгінге шейін осындай талас, пікірталастар жүргізіліп жатыр. Сондықтан эмбрионалды бағаналы жасушаны алған күннің өзінде де заңнама жұмыс істеу керек. Ол эмбрионды қорғау керек. Сондықтан біз этикалық аспектісінде ұмытпауымыз қажет. Міне балалар, біздің бүгінгі тақырыбымыз бағаналы жасушалардың практикалық маңызы және оның этикалық аспектісі деп аталады. Сендерге сабақ түсінікті деп ойлаймын. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.